Қазақтың әлемге әйгілі әншісі Димаш Құдайберген Қытай орталық телевизиясының көктем мерекесіне арналған гала-концертіне қатысады. Ертең өтетін кеште ол жергілікті екі әріптесімен бірге өнер көрсетпек. Бұл үштік бір-бірін жақсы біледі. Және де олар былтыр ұйымдастырылған түрлі байқауларда көпшілікке кең танылған. Аталған телеарна тілшілерінің хабарлауынша, Димаш бірнеше тілде сөйлей алады және де оны Қытай аудиториясы өте жақсы көреді. Құдайберген алдағы концертте Юань есімді композитор жазған әнді орындамақ. Керемет әсер демін. Өйткені тілділдер өнер көрсететін сахнада сол кісілермен бір сахналас болу бақытына ие болып жатырмын және де осы орайды пайдаланып көптеген өзімнің тыңдармандарыма, құрметті Чунго елінің тұрғындарына шын жүректен келіп жеткен жаңа жыл мерекесімен құттықтауға сәт туындап тұр екен. Сөзің шынына келгенде бірін жасырып, бірін асырып айтатындай өнерпаздар емес бүгінгі кеште өнер көрсеткелі отырған. Бәрібір өзіндік ерекшеліктерімен мен таңғалдырып отыр сөзің шыны керек.